өзіңіз ойлаңыз, ауылдағы 7-ші сынып оқитын, әлі көп жерге шықпаған қызда қайдағы Америка. Бізде студенттер мысалы шетелде оқығысы келеді, барғысы келеді, бірақ осы жаңа сіз айтқан 80%-дан сынып қалатын сияқты. Қазақстанда Алматы, Астанада бөлек жүріп сепарация жасалынды деген ол өтірік әңгіме. Өйткені Қазақстан бұл комфортты өмір. Қай елден гранттар алу жеңіл деп айтсақ болады? Италиядан. Одан бөлек сіздер арқылы мысалы қандай маман иелері көбірек барады конференцияға? Мен қатты қызықтым сіздің стористарыңызды қарап. Қандай маман? Жалпы барлық мамандар барады. Әртүрлі мамандар, үлкен кісілер де көп. Сіздің мектебіңіз деп айтсақ та болады. Жалпы онлайн мектептерді, офлайн ағылшын тілі мектептерін жасанды интеллект ауыстыра алады ма? Маржан ханым, сізде екі таңдау болса, Қазақстанда білім министрлігінде жұмыс жасау немесе Гарвардтың профессоры болу десе, қайсысын таңдар едіңіз? Біздің Қазақстанда өкінішке орай доминантты жүйе. Ол дегеніміз мұғалімдікі дұрыс, баланікі дұрыс емес. Сіз айтып жатырсыз, ол жақта қолдау күшті, жаңа сенікі қате деп тыйып тастамайды деген сияқты. Жалпы осындай қолдауға үйренген, осындай мықты жаңағы сенің бар потенциалыңды көтеруге үйренген, бейімделген студенттің Қазақстанда келіп, Қазақстанға адаптациясы қаншалықты жеңіл болады? Сәлем көрермен, бұл Байбол подкаст каналы. Бүгін бізде қонақта кәсіпкер, шетелге оқуға түсіру эксперті, Гарвардта жұмыс жасаған Маржан Аябекова. Қош келдіңіз. Рахмет, көп шақырғандарыңызға рахмет. Барша қазақстандықтарға, осы подкастты көріп отырған барша жандарға сәлем жолдаймын. Рахмет келіскеніңізге. Сізді Америкадан келгеніңізді күттік, және өте пайдалы подкаст болады деген ойдамын. Себебі біз бүгін жай ғана жиі қайталанатын сұрақтардан бөлек сізді кәсіпкер ретінде ашқымыз келіп тұр. Рахмет. Көптеген адамдар негізі мені шетелге оқуға түсіретін эксперт ретінде таниды ғой. Кәсіпкер ретінде танитындар аз шығар, бірақ негізінде кәсібімізге биыл 6 жыл толыпты. 6 жыл. Туған күн тойлайын деп жатырсыздар. Берсі. Алматы қаласында. Барша жанды күтеміз 20 маусым күні. Құдай қаласа. Осы бірінші сұрақты мынадан бастайыншы. Жалпы сіздің осы 6 жыл кәсіпті бастамас бұрын, осы жолға келмес бұрын сізде ағылшын тілін 0-ден үйреніп, IELTS 8 алғаныңызды білеміз. Жалпы сізге не нәрсе көмектесті? Маржанның бойындағы қандай қасиеттер осы жолға алып келді? Негізінде Маржан өте арманшыл қыз болған. Ambitious деп айтады ғой ағылшын тілінде. Ағылшынша сөздер қоссам кешірім, ambitious деп айтады, амбициозный деп, амбициям өте жоғары болды. Кішкентай кезімде мен негізі Қызылорда облысы Шиелі ауданының қызымын. Сол жақта 45-ші ауылда мектеп гимназиясын бітірген болатынмын. Оқып жүрген кезімде білмеймін қайдан екенін, журналда еш нәрседе көрмеген, бірақ өте көп армандағам. Кішкентайымнан мен Кембриджде оқимын, IELTS-тан 7 аламын, мен Америкада тұрам, мама, папа сізді күтіп алам деген секілді. Сондай бір ойыма келмейтін, енді өзіңіз ойлаңыз, ауылдағы 7-ші сынып оқитын, әлі көп жерге шықпаған қызда қайдағы Америка. Ол кезде сіз білесіз, social media деген нәрсе жоқ. Ол кезде ешқандай телевизордан асқа ешқандай нәрсе жоқ. Nokia деген телефонды ғана ұстадыңыз. Мен 94-ші жылғымын, сол үшін айтатқаным ғой, біздің кезімізде ондай нәрселер болмаған. Сол арманымның арқасында ағылшын тілін мектепте қатты оқымадым, қатты біліп шықпадым, бірақ дегенмен Евразия ұлттық университетінің 2012 жылы табалдырығын аттаған кезде мен өте анандай топқа түстім, білімділердің тобына түстім. Жаңағындай ништі бітіріп келгендер, дарынды мектепті бітіріп келгендер, ағылшындары өте жоғары балалардың ортасына түстім. Мен сол ортаға түскеніме қуанамын. Сол ортада жүріп ағылшынның өте маңызды екенін түсіндім. Сол кезде репетитор жалдадым, өзім оқыдым, бірақ ең күшті көмектескені бұл өзім оқыту, яғни self-study болды да. Күнделікті кітапты аламын, кітаптан оқығанымды жазып шығамын, өзімен өзім ағылшынша сөйлесем, айнаға қарап ағылшынша айтамын, жаттап. Яғни кез келген адам жетістікке жету үшін ол міндетті түрде өзі отырып, өзімен дисциплинамен жұмыс жасағанда ғана ол сол нәрсеге жете алады екен. Соған көзім жетті. Ешқандай мұғалім, Гарвардтан алып келіңіз, Колумбия деген университеттен алып келіңіз, мықты профессорды алып келіңіз. Егер өзіңіз қалап отырмайынша, ешкім сіздің миыңызға құйып бермейді. Яғни 20% ол сізге бағыт бағдар беретін адамға 80% өзіңіздің қолыңызда. Сол өзімнің андай қайтпайтын бір мінезім бар да.
айттым ба сол жету керек деген секілді. Мен жетем. Сол күнделікті оқу арқылы, өз өзіме жұмыс жасау арқылы жаттаймын. Мынандай үлкен тексттерді, тексттерді соларды айнаға қарап айтам. Солай өзімен өзім ағылшынша сөйлесем, ортамды ағылшындандырдым, спикинг клабтарға жаңағыдай барып бастадым. Hello Talk деген бағдарлама бар, американдықтардың жаңағыдай онлайн, солармен ағылшынша сөйлестім. Бірақ барьер болатын бәрібір сөйлеген кезде. Жаңағыдай грамматика барлығы күшті болғанымен сөйлеген кезде кішкене бәрібір қысылатын едім. Енді Қазақстанда СНГ, яғни орыс тілді, қазақ тілді ортада жүрсеңіз, әрине ол бірден күшті сөйлеп кетпейсіз. Маған үлкен көмектескені, мен Литвада оқыдым. Сол кезде неміс қыз болған, ағылшыншасы өте күшті. Сол қыздың арқасында өзіме күнделікті тапсырма бердім. Так, күнделікті 2 сағат қалайда осы қызбен кез келген тақырыпта ағылшынша сөйлесем деген секілді. Бұл сізде магистратурада, иә? Бұл Литва магистратурада exchange деген бағдарламамен. Солай ол қызбен сөйтіп күнделікті сөйлесу арқылы осы ағылшын тілін үйрендім деп айтсам болады. Бұл жылдар бойы еңбек, 1 жылда, 2 жылда жеткен нәтиже емес. Жылдар бойы. Керемет. Енді бізде студенттер мысалға шетелде оқығысы келеді, барғысы келеді, бірақ осы жаңа сіз айтқан 80%-дан сынып қалатын сияқты. Көбісі, иә. Сіздер енді қазір мысалға шетелге оқытудан бастап шетелдік түсіруге дейін сопровождение дейді ғой, сонымен айналысасыздар. Жалпы осындай кездерде студенттердің шетелге барудағы басты мотивациясы қандай? Көбісі, енді мен шетелде жүріп блог түсірем ғой, Инстаграм жүргіземіз, сол кезде бәрі тек біздің күліп жүргенімізді, қуанып университетке барып жүргенімізді көреді да, вау, мен де солай істеймін, мен де сөйтем дейді, бірақ артындағы еңбекті, көз жасты көбісі байқай бермейді. Барғаннан кейін не істейді, қиналады 1 жылдай. Сосын айтады, сендер өйтіп айтқан жоқсыңдар, алдадыңдар дейді да. Но негізінде мен сразу айтам, сіз барған кезде 1 жыл сізде адаптация периоды, сіз қиналасыз, тілден қиналасыз, профессорлар, оқу системасы, тұру, элементарды түрде алып қарағанда Қазақстандағы білім жүйесінің мүлдем бөлек, ол жақта мүлдем бөлек, адамдардың қарым-қатынасы мүлдем бөлек. Енді осы мен шетелде жүргеніме 10 жылдан асты ғой, сол 10 жыл ішінде мүлдем маржан болдым. Мен өте жабықтау, тұйықтау қыз едім. Қазір ашық маржанда кез келген жерде коммуникацияға тез ашылатын. Сондай сияқты шетелдік шетелге оқуға түсетін кезде олардың мотивациясы сол шетелден білім аламын, оқимын деп тек бергі жағын көреді, арғы жағына келген кезде көбісі сынып қалады, орта жолдан кетіп қалады. Бірақ мықтылар да бар. Аяғына дейін жеткізгендер, одан кейін Америкаға кеткендер, одан асып кеткендер өте көп. Соның бірі мотивациясы, мен ойлаймын, Қазақстандағы білім беру жүйесінен бөлек өз-өзін өсіргісі келгендер, өз-өзін дамытқысы келгендер, әлемді өз көзімен көргісі келгендер шығар нағыз мотивация деп ойлаймын. Және біз сияқты адамдарды көргеннен кейін бізде осы кісілер сияқты болайық деген мотивация бар шығар деп ойлаймын. Күшті. Енді әрине ол біз Қазақстанда да оқудың оңайы да, жалпы оқу инемен құдық қазғандай білім, енді бірақ шетелге бару үшін мысалға мен ойлаймын, тек қана баланың өзінің мотивациясынан бөлек ата-ананың да мотивациясы өте мықты болу керек шығар. Мүмкін поддержкасы деген сияқты. Ата-ананың қолдауы өте маңызды. Осы подкастты пайдалана отырып, мен өзімнің әке-шешеме үлкен алғысымды білдіремін. Олар материалды қолдау білдірмесе де, рухани қолдау білдіру ол өте маңызды. Ата-ана ең бірінші кезде қолдаса ғана бала алып кете алады. Кейбір ата-аналар қойшы, не аласың деп сағын сындырады. Негізінде жүрегінде талантты тасып тұрған, мотивациясы толып тұрған білімді азаматтар көпті ауылдағы, бірақ ақша жетпейді. Әке-шешесі, не аласың, Қазақстанда оқи сал, сен қызсың, сен не аласың, сенің баратын жерің ана болу болды деген секілді, немесе қыздарды сондай тұрмыстық өмірмен шектеп қоятындар. Соған шынымен жүрегім жылайды да, өйткені неге қызды тұрмыстық өмірмен шектеп қояды? Қыз біздің еліміздің болашағы, ұрпағымыздың жалғасы. Қыз білімді болу керек. Қыз білімді болса, ұрпақ білімді болады. Осы кезде неге қыздарды қолдамасқа, неге ұл жігіттерді қолдамасқа? Былай алып қарағанда, психологиялық тұрғыдан бала ата-анасына сепарация жасап, шетелде өз күнін көріп бастаған кезде, ол бала өзінің отбасына да жауапкершілік ала алатын бала болады кейінгі өмірде.
Қазақстанда Алматы Астанада бөлек жүріп сепарация жасалынды деген ол өтірік әңгіме. Өйткені Қазақстан бұл комфортты өмір. Мен қалай Америкадан келем, солай автоматты түрде комфортты өмірге кіріп кеттім да. Мысалы, Қазақстанда комфортты өмір, таксин деген 3.000 теңге, 2.000 теңге. Не деген сияқты, тамақтар деген өте арзан. Енді арзан болғанда әрине қымбаттады қазір, айлық төмен болғандықтан қатты арзан деп те айта алмаймын, бірақ дегенмен шетелдік өмірден қарағанда сіздің қасыңызда жүрген бауырларыңыз бар, ата-анаңыз бар, туған туыстарыңыз бар, құрбыларыңыз бар, бірге демалып шай ішетін. Солардың арқасында сіз комфортты зонада. Сіздің психологиялық тұрғыдан сіз қоршаулы, қолдаулы бар жансыз. Ал Европада немесе Америкада сіз жалғыз қаласыз. Сізді ешкім танымайды. Нөлден бастайсыз. Сіз ешкім емессіз. Сіз иммигрантсыз. Сізде документ жағынан кәдімгі жай студентсіз. Просто вы никто деп айтады ғой, ешкім емессіз. Сондай болады, но бірақ ол сізді өсіреді, психологиялық тұрғыдан қабілеттілігіңізді арттырады, өмірге шындайды. Соның арқасында ертең болашақта отбасыға деген жауапкершілік ұлда да қызда да артады. Осы подкастта айта салайын, менің сіңілім қазір Италияда оқиды. Маржан ханымдармен бірге тапсырғанбыз 2 жыл бұрын ғой деймін, қателеспесем. Қазір Сиена қаласында оқиды. Біз өзіміз барған кезде Италияға мен өз аузынан естідім. Мүмкін ол жақта оқу қиын әрине, бірақ салыстырмалы түрде студенттің білім алуына деген жағдайдың барлығын жасалып қойғаны. Қазір жасырын емес қой, мен өзім де студент болдым, өзім де жұмыс жасадым, квартирамызды төлеуіміз керек, стипендиямыз жетпейді деген сияқты. Мүмкін ол жақта стипендияның жоғары болғандығын, әлде мен шынымен розовый очкимен барып келдім ба, ол жақта мен студенттерге барлық жағдайдың жасалғанын көрдім. Осы жерде шетелде оқудың плюстарын айтайықшы. Қараңыз, Европаның барлық мемлекеті стипендия бермейді. Өкінішке орай тек Италияда береді. Неге Италия стипендия береді деп қазір сұрақ қоюымыз мүмкін да? Өйткені Италия өзінің мемлекетін әлемге таныту үшін, және ол сіз стипендияны алған соң, сол мемлекетте жаратасыз, қыдырасыз, экономикасын көтересіз, итальян тілін үйренесіз. Плюс па? Плюс Италия. Біз барамыз. Артынан қаншама ата-анасы келеді, бауырлары келеді, бір студент үшін. Неге Италияда жағдай жасап қойған? Өйткені QS деген әлемдік рейтингке шығу үшін университеттер халықаралық студенттерді қабылдау керек. Ал халықаралық студенттер платный оқуға келмейді, ақылы оқуға келмейді. Оларға жағдай жасасаңыз ғана олар келеді. Демек, бұлар әлемдік деңгейде ойлап жатыр. Бізде Қазақстандықта қазір шетелдік студенттерді қабылдап жатыр, жаймен деп. Не үшін? Әлемдік рейтингке шығару үшін. Енді бұл жерде шынымен де айтқаныңыздың бәрі рас. Мысалы, Сиена қаласында жатақханасы өте керемет. Шағын қала болса да университеті өте жоғары. Америкадан, Канададан профессорлар береді. Мен таңғалдым, мысалы шетелдік профессорлар келеді, студенттер келеді деп. Шетелдік, өйткені Сиена, әсіресе осы Сиена университеті, ол халықаралық деңгейдегі университет. Оған шетелден келіп оқиды. Дәл сол сияқты Павия деген университеттер бар Италияда. Мен өзім Сапиензада оқыдым, 3 жылдай сонда тұрдым. Сапиензаның өзі де халықаралық деңгейде. Сапиензаның дипломымен мен Америкада толық ішкі гранттағы докторантпын. Маған Американың мемлекеті ақша төлейді. Сондай білімді болған үшін, білім жолында потенциалым бар болған үшін. Демек, мүмкін бе? Мүмкін. Енді неге жағдай жасайды, мен жаңа айттым, жатақханасын береді, стипендиясы жылына 8,5 евро техникалық мамандықтарға, 7,5 евро гуманитарлық мамандықтарға. Жаңағы айтқандай, олар әлемдік рейтингке шығару үшін осындай үлкен көп жағдайлар жасайды. Және бір Европада оқып, студент басқа Европа мемлекеттеріне бюджетті саяхаттай алады. Өздеріңіз қай мемлекеттерде болдыңыздар мысалы? Біз 5 елде болдық қой. Одан бөлек ол жақта өздерінің жаңағы әртүрлі программаларымен ауысып келуге де болады екен, әртүрлі елдерде. Exchange программ деген бар. Сіз мысалы Сиена оқуға түсесіз, жарты жыл Америкада оқып келсеңіз болады. Жарты жыл сіз Францияда оқып келесіз, жарты жыл Германияда оқып келесіз. Ол үлкен опыт, тәжірибе, және сол мемлекетте оқыған үшін ай сайын тағы да 900-1200 евро көлемде ай сайын стипендия беріледі. Ол енді қазақ теңгеге шаққанда шамамен 600-700 теңгедей. Мәссаған, керемет. Қазір бізде көріп отырған кезде адамдар да енді
әртүрлі установкалар бар, барьерлар бар, мысалға ол жақта байдың балалары оқиды деген сияқты ойлар болуы мүмкін. Жалпы айтайықшы, қарапайым кәдімгі өзіміздің қазақтың балалары шетелде оқи алады, бірақ қандай қиындықтар болуы мүмкін оқуға дейін? Оқуға дейін құжатпен Мгм. тапсыратын кезде шақырту алу және ағылшын тілінен IELTS немесе TOEFL сертификаттары болу керек. Оны білесіз, оған дайындалып тапсырудың өзі үлкен еңбек. Иә. Және де одан бөлек жаңағы Италияға мысалы алып қараса құжаттар өте көп, визасы бар. Мгм. Яғни стипендияның құжаты, аудару, апостиль жасау, одан визасы, ВНЖ деген секілді. Енді өзіңіз ойлаңыз, Қазақстанда сіз оқуға түсу үшін тоже документ жинайсыз, тапсыра саласыз. Иә. А сіз шетелге кетейін деп жатырсыз, Иә. виза алайын деп жатырсыз. Сіз ол елге барғаннан кейін сізді заңсыз, жаным келе ғой, саған есік ашық демейді ғой. Иә. Кез келген мемлекеттің өзінің заңы бар. Кез келген мемлекеттің қабылдау, сен кімсің, саған кім жауап береді, сен қай мемлекетсің деген секілді, иә. Сондықтан бізде бізді қорғайтын, бізге жауап беретін Қазақстан мемлекеті болғандықтан біз содан рұқсат алуымыз керек. Визасы бар, документі бар. Жайдан жай сіз өте әдемі екенсіз, көздеріңіз әдемі болған үшін стипендия берейін демейді ғой. Иә. Сол үшін андай документтер дайындайды, документтердің тізімін береді, аударады, оның бәрі ақша, қаражат, енді тегін емес қой. Бірақ дегенмен де жай ғана сондай құжатыңызға, документіңізге сізге стипендия береді деген, это вау. Мгм. Иә. Менің ойлаймын, енді 4 жыл 5 жыл білім үшін жұмыс жасауға тұрарлық. Иә, Иә. әрине. Енді баланың болашағы үшін ғой ең бірінші нәрсе. Бізде қазір енді грант, оқып алды, білім терең деп айтқанымызбен артында бір сұрақ болады. Сол мамандар Қазақстанға келгенде жұмыспен қаншалықты қиындықтар болады, немесе жұмысқа тұру қаншалықты жеңіл деген сияқты. Негізі осы сұрақты маған көп адам айтады да, иә, сіз шетелге оқуға жібересіз, бірақ қаншалықты жұмыс табыла алады деген секілді. Былай айналып келген кезде бұл адамның өзіне байланысты. Мен білемін, болашақ бағдарламасымен бітірген, мен білемін, Гарвардты оқып бітірген, Колумбия деген Лига Плюс университетін бітірген адам, бірақ қазір жұмыссыз жүрген. Иә. Мен білемін, жай ғана Италияның Сапиензасын бітірген, бірақ қазір ірі кәсіпкер. Мен білем, жай ғана ауылдан шығып Қазақстандағы ИНУ-ды бітірген, қазір мықты бір дипломат. Қарап келсек, ол адамның өзіне, қабілеттілігіне, қаншақты оның іскерлігіне, қаншақты ол өз-өзіне деген мақсат қоюына байланысты деп ойлаймын. Ол университетке байланысты емес. Университет ол бізге не үйретеді? Ол университет бізге 4-5 жыл бойы өз-өзін ұстай алуды, дисциплинаны, оқыған кезде дисциплинаны, білімні, біз 4 жылда керемет білімді ғалым болып кетпейміз, бірақ 4 жылда біз нетворкинг қалаймыз, 4 жылда біз заңдастырылған сертификат аламыз, 4 жылда біз жаңағыдай коммуникациялық қабілеттілікті, жалпы жан-жақтылықты, жаңағыдай кез келген бір белгілі бір ситуациялар болса, содан шығуды үйренеміз. Сол үшін керек университет. Өмірге қабілеттілікті үйретеді да. Әйтпесе ол білім, жаңа өзіңіз айтқандай, инемен құдық қазғанда ешқашан бітпейді, оның соны жоқ. Сіз қазсаңыз қазыла береді, сіз оның түбі жоқ. Бірақ дегенмен әр адамның, мысалы Джо Диспензаның өзі айтқан, психолог, адамның миында тек 2% жұмыс жасайды. Қалған 98% 100%-дан жұмыс жасамайды. 2% ғана бізде жұмыс жасайды деген сөз. 2% ғана біз білімді бола аламыз. Сонда 98% не ол? Мысалы да. Сондықтан айналып келгенде ол өзіне байланысты. Енді мен өзіме айтатын болсам, мен де Евразия ұлттық университетінде оқытушы болып қызмет атқардым. Аға көкесіз жай ғана өз біліміммен жұмысқа қабылдандым. Мен де талай соттың көмекшісі болып жұмыс жасадым. Негізгі мамандығым юрист. Одан кейін адвокатурада жұмыс жасадым, нотариуста жұмыс жасадым, яғни бұның барлығы түбінде өзіне байланысты, бірақ түбінде өзімнің жазып қойған жерім бар еді, осыдан бірнеше жыл бұрын менің білім орталығым бар деген. Алла тағала соған жеткізді да. Әркімнің өзінің қалауы. Мен білетінмін, маған ең бірінші өмірде freedom керек. Еркіндік. Freedom of movement, жүріп тұру еркіндігі, freedom of finance, табыс еркіндігі, freedom of жаңағыдай speech, яғни сөйлеу еркіндігі. Айналып келгенде мен қазіргі жасап жүргенім бәрі осы еркіндік үшін екен. Түбінде. Өткен сіз кәсіпкерсіз, сізді ешкім бағаламайды, сіз өз-өзіңізбен жұмыс жасайсыз, сіз еркінсіз. Сондай, сол үшін адамның өзі кім болғысы келеді, ол университетке байланысты емес.
түбінде Мгм. содан қандай нәтиже шығарамын деп сұрақ қойған дұрыс сияқты. Керемет. Үлкен сұрақтың жауабы болды деген ойдамын. Иә. Иә, өйткені баласын шетелге жіберіп қойып, енді не істейсің деп күтіп отыратын адамдар бар ғой. Иә. Иә, керемет. Жаңа сіз айттыңыз ғой, менің қазіргі өзім армандаған нүктемде тұрмын деп. Қазір сіздің нөлден бастағаныңызды білеміз осы кәсіпті, иә. Мгм. Кәсіпкер ретінде сұрақ қояйыншы. Жалпы сізді 6 жыл тәжірибеңізде қандай қиындықтар болды? Осы жылға дейін қандай бір ауыр сынақтар деп айтайын ба жұмыстағы, немесе командалық бір проблемалар болуы мүмкін, студентпен, ата-анамен деген сияқты. Нөлден бастаған жолыңыздан айтсақ. 6 жылда өте көп қиындықтар болды. Ең бірінші жылы нөлден бастап жаңағыдай 9.990 теңгеден ағылшын тілінің 2 курсын саттым платформадан, pre-intermediate elementary деген. Одан кейін 990 теңгеден 3 күндік марафон жүргіздім, шетелге оқуға түсетін. Ең алғаш рет солай 300 адамға сатқам. Анадан 100 адамға саттым. Ол 2020 жылдары. 2019-2020 жылдары. Және вебинар ұйымдастырып алғаш рет 800 адамға да сатқам. Ең алғаш рет табыстарым сол болды. Бірақ былайынша айтқанда өзім белгісіздік сезіммен жасадым. Шыны керек, бір білімді болып, бизнесте білімі бар адам емеспін негізі. Бірақ ішкі интуициям бойынша жұмыс жасаймын мен. Бизнеске, кәсіпкерге икемім бар деп айтайын, өйткені әкемнен келген деп ойлаймын қабілет. Әкем өзі фармацевт, өзінің аптекасы бар, дәріханалары бар, және сол кісімен кішкентай кезімнен командировкаларға баратым. Қалай саудаласады, қалай саудаға көрсетеді, дәріні қалай алады, қалай адамдармен сөйлеседі, партнерлермен қалай жұмыс жасайды, соның бәрін мен 6-7 жасымнан бойыма сіңіргенмін. Тіпті анам айтады, мамам маған жүкті кезінде сауда жасаған екен. Қарағандыға барып, жаңағыдай неше түрлі. Соны анам айтады, сен жүкті кезінде кәсіпке. Иә, сондықтан ойлаймын, оның бәрі маған қаннан тараған деп бұл кәсіпкерлікке келу. Одан кейінгі жаңағыдай нөлден бастадым. Иә, сіз айттыңыз ғой, көптеген қиындықтар болды. Жаңағыдай 6 миллионға алдағандар болды, 20 миллионға алдағандар болды. Алғашқы жылдар шетелге оқуға түсіру үшін жаңағыдай клиент келеді, ешқандай контракт жоқ. Жарайды, бірінші мен сізді түсіріп беремін, сосын маған ақша төлейсіз деп, сондай ой болған ғой менде. Сондай адамдарға деген сенімділік болған менде. Солай алдаған адам болды өзіміздің қазақтың азаматтары. Ірі бір халықаралық деңгейде платформа жасағым келген. Әлі күнге дейін арманым, оны жүзеге асырамын бұйырса. Сол платформаға ақша салып алданғаным болды. Ол да өзімнің қасымдағы жүрген адамнан шықты. Яғни мына нәрсеге көзім жетті, адамға сенудің қажеті жоқ, Алладан басқа. Сіз бірінші сенімділікті Алладан, Құдайдан бастау керек. Не істесеңіз де, не жасасаңыз да бір Құдай ғана береді екен. Соған көзім анық жетті. Қалған адамнан үміт күту, адамнан бір нәрсе күту, ол дұрыс емес. Аяғында өзіңіз таяқ жейді екенсіз. Сондықтан барша осы көріп жатқан адамдарға көп сүрген емес, көпті көргеннен сұра дейді ғой. Енді осы жылда менің түсінгенім, қазір қандай жағдайда болмасын, қандай ситуацияда болсаңыз да, ең бірінші Алладан күтіңіз нәтижені. Адамнан күтпей қойыңыз. Сол, одан кейін міне жаймен тайды басында өзім маркетолог, өзім SMM-ші, өзім сатушы, өзім эксперт. Одан кейін командаға 2 қыз алынды, ол қыз алдап кетті, сөйтіп жүріп андай чекті өзінің ақшасына, Каспиіне салып отыра берген ғой, қабылдап отыра берген. Сөйтіп жүріп, Құдайға шүкір, қазір 20 шақты адам болыппыз. Әр қайсымыз әр жақта, біреу Италияда, біреу Америкада, біреу Қазақстанда деген секілді. Ендігі арманым бұл академия ашу. Қазақстанда үлкен, бұйырса оған да жетермін деген ниеттемін. Сол кәсіп деген ол өте қызықты процесс қой, өзіңіз білетіндей. Бұл маған хобби сияқты, бұл менің сүйікті бір жобам сияқты. Мен бұл кәсіп болмағанда баяғыда депрессия болып кетер едім деп ойлаймын да. Баяғыда жаңағыдай телефон бәрін жауып тастап, өзімен өзім өмір сүретін адам болып кетер едім. Кәсіптің арқасында ашылдым, кәсіптің арқасында көп нәрсені білдім. Сондықтан кәсіпке ниетіңіз түзу болса, адамдарға жақсы нәтиже көрсеткім келеді, миссияңыз сондай болса, ол табыс берекелі түрде өзіңізге келеді. Иә. Сіздерде енді ағылшын тілін нөлден оқытудан бастап өте көп қызметтер бар. Жалпы бұл
нарықтың сұранысы ма, әлде сіздің бір өзіңіздің осылай болу керек деген нақты бір идеяңыздан туындаған ба? Ең бірінші бұл менің идеям деп айтсам болады. Өйткені сіз мысалы шетелге оқуға түскіңіз келеді, сіз келесіз, мен ағылшын тілін білмеймін деп. Мгм. Келіңіз, менде ағылшын тілін білім. Мгм. Мен IELTS тапсырмадым. Келіңіз, IELTS тапсырайық. SAT керек бакалавр. Келіңіз, ол да менде бар. Одан Мгм. кейін жеңілдік жасап беремін де. Барлығын өзімізде оқыса, өзімізде дайындалса, ол адамды біз аяғына дейін жеткізіп аламыз. Әр Мгм. жақтан бір оқып келгенде болады әрине, бірақ олардан оқыған білім қандай екенін білмеймін, бірақ өзімдегі командадағы білімге жауап бере аламын. Мгм. Солай келсе ары қарай ол біз нәтижеге жеткізе аламыз да. Сол үшін Мгм. туындаған, одан кейін халықтың сұранысы, ағылшын тілі курсы бар ма, SAT курс бар ма, анау бар ма дегеннен кейін так, хорошо, мынау бар Мгм. сізге, мынау бар, мынау керек, мынау деген секілді. Қазір енді бізде тек Италия емес, Америкаға да бағыт бар ғой. Америкаға Иә. визаға да бағыт бар. Сол визаға тапсырған кезде көптеген адамдарға, мысалы конференцияға арқылы, саммит арқылы визаға тапсыратын кезде оған ағылшынша тапсыру керек. Сол кезде де біз ағылшынша дайындаймыз оны. Мұғалімдермен бірігіп, ағылшынша тілін жаттықтырып, интервьюға дайындаймыз. Сондықтан да осындай үлкен продуктылар бар бізде. Барлығы бір, иә. Жаңа сіз Америкаға да біз оқуға түсіреміз, поступлениемен айналысамыз деп айтып жатырсыз ғой. Жалпы қай елден гранттар алу жеңіл деп айтсақ болады? Италиядан Одан бөлек. Венгрия бар. Аха. Венгрияда Хангарикум бағдарламасы бар ғой енді қазір. Мгм. Бірақ бұл Хангарикум бағдарламасы өте жаңағыдай competitive деп айтады. Мгм. Конкуренциясы өте жоғары. Бұл жерде яғни бұл қалай айтсам екен, өте көп адамдар қатысады. Бұл Қазақстаннан кәдімгі біздің болашақ бағдарламасы сияқты бакалавр Мгм. студенттеріне ұсынылатын бағдарлама. Қазақстан мен Венгрия біріккен. Ешқандай отработкасы жоқ. IELTS-іңіз 5-5, 5-0, 6-0 тапсырасыз, бірақ жасыңыз 17 жаста болу керек. Толық 17 жаста. Мгм. Толық грантты ұтып алуға мүмкіндігі жоғары. Менің студенттерім көбісі ұтып алған. Бірақ Мгм. енді конкуренция өте жоғары бір жақтан. Мгм. И- Сіздерде мынандай нұсқалар бар ма? Мысалға магистратураны мына жақта оқыған тиімді, бакалаврды мына жақта, PhD докторды мына жақта қорғаған жақсы деген сияқты. Иә, ондай нелер өте көп. Мәселен, бакалаврды негізі Италияда оқыған тиімді. Мгм. Немесе Америкада оқыған тиімді. SAT-іңіз бар болса, егер мысалы бала келеді, IELTS 7-5, SAT 1500 болса, мен айтам Америка деймін. Не істейді ол Италияда? Америка деймін. Если ол несі, егер де оның деңгейі кішкене төмен болса, онда Италияда деймін. Бірақ Италия деген сөз білімі төмен деген сөз емес. Ол дегеніміз жай ғана жаңағыдай IELTS, мысалы кейбір адамдар бар да, өмірде күшті сөйлей алады. Өте күшті жаңағыдай ағылшынша сайрайды, бірақ экзаменге келген кезде жоғары ала алмайды. Мгм. Ондай адамдар бар. Экзаменда қатты Қобалжып уайымдағаннан па, иә. ұмытып қалады білгенін. Ондай адамдар өте көп. Сондықтан мен ол адамдарға жаңағыдай ойбай сен білімсіз деп айта алмаймын да, өйткені олар негізінде былай өмірде арсаңыз сайрап тұрады. Мгм. Ондай жандарға енді бірақ оқуға қабылдайтын кезде сен өмірде сайрап тұрсың, сондықтан сені қабылдай салайын демейді да, өкінішке Иә. орай. Сондықтан олар сертификатқа қарайды. Сол Мгм. IELTS сертификаты төмен болса, онда Италияға барыңыз. Мгм. Жоғары болса, онда Америкаға барыңыз. Неге Америка? Өйткені Америкада ағылшынша таза сөйлеп шығады, және Америкада бітірген студенттерге жұмыс бірден беріледі. Университетте жұмыс жасау, research assistant болып жұмыс жасау, яғни ғылыми қызметкер, профессордың ассистенті болып жұмыс жасау, енді ол жақта 1200-2000 долларға дейін барады. Иә, ол дегеніміз 1 миллион теңгеге дейін. Одан кейін тағы да қосымша жұмысын жасайды. Америкада ары қарай Google, Facebook немесе әртүрлі мықты компанияларда жұмыс жасау. Жалпы әлемге есігін ашады ғой, бакалаврда оқыса Америкада. Ал Италияда оқыса, әлемге есігі ашық, бірақ Америкаға әлі толық ашық емес. Англияға толық ашық емес, Канадаға толық ашық емес. Өйткені ол жаққа ағылшын тілді мемлекетте оқыған адамдар ғана IELTS-сыз, TOEFL-сыз дальше оқи алады, дальше жұмыс жасай алады, профессор бола алады. Ал Европа ол ағылшын тілді емес. Иә. Ол әртүрлі мемлекеттер, әртүрлі мемлекеттің тілі бар. Сондықтан да мен ойлаймын, сіз нені қалайсыз? Егер сіз еңбектенем, Америкада оқимын, дальше сол Америкада қалам десеңіз Америка, бірақ Европада оқыған соң Америкаға барам десеңіз де болады, бірақ қайтадан IELTS, TOEFL тапсырасыз. Ал Америкада бакалавр бітірсеңіз, IELTS, TOEFL-дан босатыласыз. Керемет.
керемет. Және сіздің сторисіңізден көріп қалдым, мен мамандық таңдауға да мен көмектесемін деген, иә. Иә. Жалпы бізде жастар қазір қандай мамандықтарды көбірек игеруде шетелде? Көбінесе қазір трендтегі мамандықтар бұл education leadership. Бұл білім беру саласын басқару деп аталады. Неге бұл мамандық? Өйткені Америкада осы мамандықты бітіргендерге жұмыс дайын. Жұмыс өте көп. Бірақ басқа Европада, басқа мемлекеттерде білмедім. Қазақстанда бұл мамандық әлі ашылмады, Европада бұл мамандық әлі жоқ, бірақ Англия, Канада, Америкада бұл мамандық бар. Австралияда бар бұл мамандық. Енді екінші мамандық инженерия көбісі түсетін. IT саласы. IT саласы, IT инженеринг, интернет инженеринг, маркетинг саласына көбісі қызығады қазір. Сұраныста бар. Global маркетинг, менеджмент, бизнес салаға, сосын туризм менеджментіне де қызығатындары бар. Сосын Америкаға көп түсетін адамдар экономика, финанс көп түседі. Осылар, көбісі осылар. Жаңа біздің Қазақстанда 2-ден 1 қыздар екі шет тіл деген мамандық бар ғой. Сол мамандықты бітіреді, ол мамандықты бітірген соң шетелде бұл TESOL, education leadership деген мамандықтарға ғана түсе алады. Applied linguistics деген сияқты, немесе международный отношения, халықаралық қатынастар деген сияқты, сондай мамандықтарға түсе алады. Және сізден жиі байқайтыным ғылыми конференцияларды ұйымдастыру, әртүрлі елдерде. Жалпы мен өзім ондай нәрселерге қатты назар аудармаппын бұрын. Бұның үлкен қандай плюстары бар? Жалпы мен Қазақстанда Евразия ұлттық университетін оқып жүрген кезде конференция дегенге бізді жүктеп, күштеп апаратын еді, отырғызып қояды да, ішім пысып отырады, не айтып жатыр, не қызық емес секілді. Кейін конференцияға мен қалай көзім жетті? Дубайда 2021 жылдары мен конференцияға толық қаржыландырып аламын. Сол Дубайға барғаннан кейін мен вау дедім. Халықаралық ірі конференция, толық қаржыландыру деген сіздің билетіңізді, тұратын жеріңіз, тамағыңыз бәрін төлеп береді. Сіз барып спикер боласыз. Спикер боласыз. Ағылшын тілді білгеніңіз үшін. Мен солай спикер болып қатыстым, және де өзімді көрсеттім, адамдарды көрдім. Күшті ұнады маған. Кәдімгідей миымдағы шектеулер жойылды. Әртүрлі мемлекеттен достар таптым. Бұл неге плюс? Біріншіден сіз әртүрлі мемлекетке саяхаттағанда досыңызға хабарласасыз. Ол күтіп алады, көмектеседі. Ол да кейін кезде сізге хабарласады, ол күтіп алады, көмектеседі. Бір қызығы, сол достардың барлығы былай сырттан қарасаңыз, қарапайым жай ғана адам деп ойлайсыз. Сұрасаңыз, біреу біріккен ұлттар ұйымының бір мүшесі болып шығады, біреуі бір үлкен кәсіпкер, біреуі Гонконгтағы ұлы бір күшті керемет, былай айтқанда ауқатты адамның баласы болып шығады. Бірақ өте қарапайым ұстайды өздері. Әлеммен байланыс десеңіз. Әлеммен байланысыңыз ашылады. Мысалы, әлімге дейін сол Гонконгтағы досым, кел, мен сені қыдырам, жүргізушім күтіп алады деген, біз үшін біртүрлі көрінеді ғой ол жақта. Біз қазақстандықтар бізге пайдасы тисе ғана араласамыз, тимесе араласпаймыз деген түсініктеміз. Негізінде олай емес. Адамға керек адам бұл өмірде. Кез келген адаммен сәлем түзу болған дұрыс, әсіресе халықаралық адамдармен. Және солардан үйреніп, содан кейін сол жақтағы сол конференцияның ұйымдастырушылары кейін мені амбассадорлыққа шақырды, организацияның. Сөйтіп, қазір сол адамдармен мен серіктестіктермін. Яғни, біз арқылы халықаралық конференцияға тапсырған адамдарға менің атымнан және организацияның атынан адамға толық қаржыландыру береміз. Ол дегеніміз, виза шығындары, билеті, орналасуы, тұруы, тамағы тегін болады. Не үшін? Сіздің білімді спикер болатыныңыз үшін. Айналып келгенде білімге келеді. Солай конференция басталып, миымдағы шектеулер жойылғаннан кейін Дубайдан кейін Гонконгтан толық қаржыландырып алдым. Нью-Йоркта болды, Бостонда, Гарвардта болды. Барлығына қатысқаннан кейін түсінгенім керек. Өйткені дос көп болады. Екінші, тіліңіз ағылшынша еркін сөйлеп бастайсыз. Барьер жойылады. Әртүрлі тақырыптар болады. Әлемдік тақырыптар, глобалды тақырыптар. Сол тақырыптар бойынша сіздің көкжиегіңіз кеңейеді. Көкжиек кеңейген сайын сіз кез келген отырысқа барсаңыз, кез келген әңгімеде сөйлеп кете аласыз. Сондықтан бұл үлкен өте көп жер бермейтін білім. Бірақ көптеген конференциялар бұлар ақылы болады. Жалпы конференцияның екі түрі бар. Коммерциялық бағыттағы, ғылыми бағыттағы. Ғылыми бағыттағы конференцияның өзі ақылы болады.
Америкада мысалы біз докторанттар біз мақала жазамыз. Мысалы менің мақаламды Англия қабылдады, Америка қабылдады, Канада қабылдады. Енді мен барып спикер боламын. Менің тақырыбымда мысалы ауған қыздарының білім алу жолына, қыздарына білім алуға жол ашу деген секілді. Не үшін мақалам арқылы, бірақ Американың докторанты арқылы, және маған сол барғаным үшін менің университетім қаржыландырады, ғылыми жобаны қорғағаным үшін. Ал егер сіз шеттен Қазақстаннан келетін, бірақ осы ғылыми конференцияға қатысып өзіңіздің тақырыбыңызды қорғағыңыз келсе, онда өзіңіз төлеп қатысасыз. Бірақ сол төлегеніңіздің не үшін екендігін қатысқан кезде түсінесіз. Вау дейсіз. Дұрыс болған екен дейсіз. Ел көресіз. Және де бір тағы да артықшылығы виза алуға үлкен көмек. Әсіресе Америкаға. Мысалы Нақты сізде себебі бар. иә, пустой паспортпен барсаңыз, мен конференцияға осындайға қатысам десеңіз, пустой паспортпен виза алғандар менде өте көп. Алдыңғы жылы Гарвардта 20 адам алды виза. Пустой паспортқа 4 рет отказы бар адам 10 жылға виза алды. Барлығы айналып келгенде конференция арқылы. Және соларды мен бірге ауызашар өткізіп, сондай болған менде. Яғни, егер мысалы Парижге болсын, Англияда болсын, Англияның визасы қиын ғой. Конференция арқылы барам десем, сізге виза беріледі. Мысалы мен Америкада Англия визасына тапсырдым, конференцияға барам деп, маған 6 айға виза берді. То есть жай ғана мысалы қазір қыдырып барам деген ол бақ шабама, бап шабама да, ал конференция кішкене болсын сіздің шансыңызды көтереді, бірақ 100% гарантия деген сөз емес. Сондықтан да конференцияға қатысыңыздар, келіңіздер, көкжиектеріңіз кенет ол. Сіздер арқылы мысалы қандай маман иелері көбірек барады конференцияға? Мен қатты қызықтым сіздің стористарыңызды қарап. Қандай маман? Жалпы барлық мамандар барады. Әртүрлі мамандар. Үлкен кісілер де көп. 40-тан асқан. Маржан, мен қызықтым, барсам, мама, келіңіз, барыңыз деп. Кеше ғана жартылай қаржыландыру ұтып алған Испаниядағы кісі, 30-дан асқан кісі. Толық қаржыландыру ұтып алған Нью-Йоркта бір қыз болды. Жартылай қаржыландыру тоже Қазақстаннан келген Нью-Йорктағы, Бостондағы конференцияға ұтып алған мен арқылы. Көп ондайлар. Керемет. Сіздің бизнесіңізға қайта айналып келейік. Ағылшын тілі курстарын оқыту бойынша, қазір жасанды интеллект бойынша барлығы мен өзім оқимын, немесе сол арқылы дамимын деген сияқты көп заттарды естіп жатырмыз ғой. Жалпы сіздің мектебіңіз деп айтсақ та болады, жалпы онлайн мектептерді, офлайн ағылшын тілі мектептерін жасанды интеллект ауыстыра алады ма? Өте керемет сұрақ. Қазіргі актуалды сұрақтардың бірі. Жасанды интеллект, мысалы, біздің былай айналып келіп жауап берейін сізге. Америкада біз докторантурада ChatGPT дегенді қолданамыз. ChatGPT қолдану деген сөз, сіз білімсіз ChatGPT-дан алып көшіре салу деген сөз емес. Оны қолданудың өзінің әдісі бар. Бізде профессорлар айтады, қолданамыз идея алуға, белгілі бір жүйені алуға, бірақ көшіруге болмайды. Рұқсат берілмейді. ChatGPT деген ол адам белгілі бір платформа, сабақтың жүйесін құруға өте күшті көмек, алайда адамның білім алуына, оның ары қарай алып кетуіне, критикалық ойлау қабілетін жауып тастайтын жүйе. Сондықтан да ChatGPT-ді қолданатын кезде абайлап қолданған дұрыс. Белгілі бір жобаны сұрауға, планды сұрауға, бірақ көшіре салуға болмайды. Өмірін байлап тастағандар көп қой. Критикалық ойлау қабілетіңізді төмендетіп тастайды. Сосын бір 10 жылда сіз уже өз-өзіңіз шешім қабылдай алмайтын адам боласыз. Мысалы қазір түрлі рекламалар бар ғой, жарнамалар бар, сен ағылшын тілін өзің үйреніп ал, сен AI-мен сөйлесіп отырып былай меңгеріп аласың деген сияқты. Осы жағынан айтайықшы. Егер сіздің деңгейіңіз upper intermediate, advanced болса, белгілі бір жүйені ғана AI-мен үйренгіңіз келсе, artificial, онда күшті. Мысалы мен TOEFL-ға speech rate деген artificial intelligence-пен дайындалдым, спикингқа, ол маған күшті көмектесті, бірақ менің деңгейім advanced. Егер сіздің деңгейіңіз elementary, pre-intermediate болып AI-мен дайындалу қиын болады сізге. Мұғалім керек сізге. Бірақ спикингқа ғана керек, қалған кездерде қолдансаңыз болады. Бірақ барлығын мұғалімнің рөлін 100% жаба алады деп айта алмаймын. Енді базаны алу керек қой. Базаны мұғалімнен алу керек. Маржан ханым, сізде екі таңдау болса, Қазақстанда білім министрлігінде жұмыс жасау немесе Гарвардтың профессоры болу десе, қайсысын таңдар едіңіз? Мен ойымша Гарвардта профессор болып, белгілі бір тәжірибе жинап, Қазақстанға білім жүйесіне үлкен өзгерістер енгізуге келер едім. Үлкен өзгеріс дегенде мынандай сұрақ пайда болады. Жалпы біздің
біздің ойлау деңгейіміз болсын, немесе ойлау көкжиегіміз деп айтайықшы, биік болғанымен, бірақ ол жақтан да біздің алатын заттарымыз көп қой. Иә. Жалпы бізге білім жүйесінде нені алып келу керек деп ойлайсыз ол жақтан, батыстан? Ғылыми критикалық ойлау қабілеттілікті жетілдіретін жүйе құру керек деп ойлаймын. Біздің Қазақстанда өкінішке орай доминантты жүйе. Ол дегеніміз мұғалімдікі дұрыс, баланікі дұрыс емес. Немесе қазір көбейіп жатыр енді, мұғалімдердікі де дұрыс болмайды деген сияқты, жаңағыдай балалар өзінің пікірлерін айтып деген секілді. Бірақ мысалы менің оқыған кезде, егер мен бір нәрсені айтқым келіп қолды көтерсем, егер білмейсің ба, жауап берме деп ұрсатын кезінде. Ал Америкада сіздікі дұрыс болсын, болмасын, сіз өз ойыңызды айтқан кезде дұрыс емес деп айтпайды профессор. Я, мен сенімен келісемін, алайда мынандай деп айтады. Қаншалықты психологиялық тұрғыдан сізге әсер етеді? Сенікі дұрыс емес, жоқ, дұрыс еместен гөрі, я, мен келісемін, бірақ мына жерін былай деген, әрине сіздің ары қарай оқуыңызға, білім алуыңызға, атсалысып отыруыңызға позитивті әсер етеді, иә? Сол сияқты критикалық ойлау балаларда өте төмен қазір. ChatGPT шықты, анау шықты, мынау шықты, балалар мен ойымша осыны қолға алу керек. Және де бір топта 30-40 бала емес, максималды тұрғыдан тек 20 адамды, 10-15 баланы оқытқан дұрыс. Және де көбінесе топтық жобаларды қолға асырса, жекеден гөрі, және де мысалы бағалау жүйесін өзгертсе. Бағалаған кезде бізде ауызша, жазбаша бағалау жүйесі бар, иә? Мен ойымша олай бағалау емес, әрбір балаға белгілі бір жоба берсе, және сол жобаны қорғап шықса, сонымен қатар белгілі бір тақырыпта эсселер, мақалалар жазса. Мен ойымша бұл өмірге жоғарғы тұрғыда әсер етіп пайдасын береді, жай ғана жаттанды тестті тапсырғаннан гөрі. Оны ашық open questions деп атады. Ашық сұрақ жауапқа жауап берген, ол дұрыс. Өйткені бір балалар нақты жауап бергісі келмейді, олар толық әртүрлі білімді қосып айтқысы келеді. Сондықтан мен ойымша ашық жүйені қолдану керек деп ойлаймын балаларға. Тек қана жаттанды А варианты ма, Б варианты ма, С варианты ма дегеннен гөрі. Мысалы ұбт-ның бір плюсы бар, минусы да бар, иә? ұбт деген мысалы плюс жағы, балалар тек жаттанды сұрақ жауапты жаттай салады, болды. Минус жағы, ал нақты жауапты білмесеңше. Сен оны бірақ ашық өзінің ойынды жеткізіп жаза аласың. Сондықтан эссе тұрғыдан ол баланың критикалық ойлау қабілеттігін арттырады, жаттандыдан гөрі. Ал жаттанды ол сол кезде жаттайды, одан 2 жылдан кейін ол ұмытып кетеді оны. Мидан шығып кетеді. Ал критикалық ойлау қабілетпен үйренген бала ол өмір бақи жүрегінде, миында қалады. Сондықтан мен Қазақстанда енді мен керемет ондай нәрсе өзгерте аламын, ойбай деп айта алмаймын, бірақ дегенмен де менің ойымша осы критикалық ойлау қабілетін арттыратын бағалау системасын, оқу әдістерін өзгерткім келеді негізінде. Және командалық жұмысты. Командалық жұмысты, иә. Топтық жұмыстарды командалық. Өйткені жеке не істеген кезде адам кішкене эгоист болып өседі. Өзімде ғана, менде ғана болса екен деп. Көптеген адамдар неге жұмыста көп шыдамай шығып кетеді, өйткені коллегалармен дұрыс жұмыс жасамағандықтан, тіл табыса алмағандықтан. Ал команда болып мектептен, университеттен бастаса, ол кейін жұмыс жасаған кезде тіл табысуы, ары қарай топта жұмыс жасау қабілеттілігі бірденен оның бойында болады. Сондықтан осы командалық жүйені қолға алсақ екен деп ойлаймын. Күшті. Жаңа енді сіз айтып жатырсыз, ол жақта қолдау күшті, жаңа сенікі қате деп тыйып тастамайды деген сияқты. Жалпы осындай қолдауға үйренген, осындай мықты жаңағы сенің бар потенциалыңды көтеруге үйренген, бейімделген студенттің Қазақстанда келіп, Қазақстанға адаптациясы қаншалықты жеңіл болады? Мен естіген көптеген студенттер қиналып жүреді. Осы жағын ашық айтайықшы, өйткені мен өзімде таныстарым бар да, келген соң біраз уақыттан кейін, 5-6 айдан кейін қайтадан кетіп қалды шетелге. Өйткені Қазақстанды мен су ішкен жеріне түкірме деп айтады ғой, бұл өсірді, бізді қолдап отыр, үлкен мүмкіндіктер берді. Мен рахмет айтамын Қазақстанға, әрине. Елім ғой, жерім, жаман демеймін, бірақ дегенмен де енді шетелде қыдыру ол бөлек, тұру ол мүлдем бөлек. Тұрып жүріп жұмыс жасау, оқу ол мүлдем бөлек. Сол тұрып оқу жұмыс жасаған адам мұнда келгеннен кейін неден қиналады? Біріншіден табыстан.
өйткені ол шетелде үлкен табысты алып үйренген. Екіншіден, адамдардың көзқарасынан. Мысалы, Америкада сіз қандай киімде болмасын, сізбен бірдей деңгейде сөйлеседі. Сіз қарапайым киіммен Луи Виттонға кірсеңіз де, сізге кәдімгі күшті киім келген адам сияқты қызмет атқарады. Ал біздің Қазақстанда өкінішке орай сіздің сырт келбетіңізге толығымен қарайды, нормаль болсаңыз ғана жақсы қызмет атқарады деген сияқты, иә. Яғни ол нәрсе кішкене жаңағыдай ақсандап тұр. Одан кейінгісі бұл еркіндік. Иә, біз еркін халықпыз, бірақ қоғамда қысым өте жоғары. Еркін емеспіз. Шетелде сізде қоғамдық қысым жоқ. Өз өмірін өзіңіз білесіз, өзіңіз оқисыз ба, тұрасыз ба, өзіңіз жауаптысыз. Яғни жауапкершілік функциясы өте жоғары. Ал Қазақстанда бұл функцияға сіз емес, өзгелер сіздің өміріңізге жауапты секілді. Сондықтан осы функциялар араласқан кезде шетелде өмір сүрген адам қысылады да кетіп қалғысы келеді. Өйткені жұмысқа келеді, жұмыста да сол функция, сол позиция, Қысым. ана жаққа барады, дәл сол қысым позиция, үйде барады, дәл сол қысым. Ол адам қысылады да, жоқ, мен кетуім керек дейді. Ана ұша алмай жүрген шыбын сияқты жүреді да, неден, банктен. Сондықтан мен ойлаймын, енді өзім де сондаймын, шыны керек. 2 айда әрең жүресің, одан кейін кетіп қалғың келеді. Өзім де соған не істеймін, бірақ енді Қазақстан жаман демеймін, қайта айналып осында келеміз ғой біз. Бірақ өзгеріс екен. Мысалы, дамып жатыр да, бәрі дамып жатыр, сервис дамып, бірақ адамдардың санасы дамымаған да, бір орында тұр. Бұрынғы қоғамның санасы, бұрынғы сол баяғы 2012 жылы Астанаға келіп оқуды бастаған қыз қандай қоғамдық санада адамдарды көрді, дәл сол жерде тұрды, хотя қазір 2026. Бірақ бәрі дамып жатыр, үй дамып жатыр, не дамып жатыр, бірақ қоғамдағы мысалы 100%-ын 10 ғана, 5% ғана қоғамдық санасы өзгерген, бірақ қалған пайызы сол қалпы. Білімге инвестиция жасау, ол болмайды, ол дұрыс емес. Лучше машина алайық, үй алайық, киім алайық, тамақ алайық. Демек, жастардың шетелге жаппай ағылуы деп қазір бізде жалпы үлкен бір проблеманы көтеріп жатыр ғой. Ол тек қана біздің айлық шығындар немесе айлық зарплата деп айтайықшы, одан емес, қоғамдық қысымда тікелей әсер етеді. Иә, көбінесе сол балалар еркін өмір сүргісі келеді, еркін өз өміріне жауапкершілік алғысы келеді. Ата-аналар өте көп қысым беретіндері де бар, содан құтылғысы келетіндер бар. Бірақ мен өзім көрмедім, Европада оқып, дамымаған, жай ғана солай болып келген адамды көрмедім. Мен студенттердің арасында біреуі мықты тур агентствосы бар, біреуі мықты кәсіпкер болып кетті, біреуі Америкаға грантқа түсіп бала шағалы болып кетті, біреуі қазір мықты мұғалім деген секілді. Мен көрмедім бір дамымай қалған, психологиясы дамымай қалған. Минимум тұрғыда олардың өзінің өміріне жауапкершілік алуы жоғары деңгейге шықты. Және мен өзім байқағаным, нақты өмірлік картасы бар. Нақты өмірлік картасы бар. Не істеймін, мүмкін магистратураға тапсырып стипендия алып отыра салайын ба деген нәрсе жоқ. Иә. Менің ойымша, сіз өте үлкен жұмыс жасап жатырсыз. Шетелде тұрсаңыз да, өзіңіздің миссияңызды онлайнда, офлайнда іске асырып жатырсыз ғой. 3 қалада сіздердің орталықтарыңыз бар қазір, иә? Иә, шүкір. Сондықтан халыққа қызмет ету, ол локацияға байланысты емес деп ойлаймын. Осы сөзді қиып қою керек. Халыққа қызмет ету локацияға байланысты емес, дұрыс айтасыз. Өйткені қаншама жастарды сіз ағылшын тілін 0-ден үйретуден бастап шетелде оқуға дейін жұмыс жасап жатырсыз. Керемет. Жалпы біздің подкасттың аты байбол деп аталады ғой. Рухани байбол, материалдық байбол деген сияқты әртүрлі идеядан құрастырған болатынбыз. Сіз үшін байлық не? Мен үшін байлық денсаулық, ең бірінші. Қазақстанда жүрген кезде мен үшін байлық машина, крупный үй секілді көрінген. Бірақ әкемнің бір сөзі бар, шетелге оқуға кетер кезде, қызым, мен саған машина да алып беремін, ойбай, үйді алып беремін, қалшы деген. Жоқ, папа, мен білім ертең маған осының бәрін алып береді деген. Құдайға шүкір, менде қазір екінші бизнес бар, флиппинг, яғни үй алып сату деген секілді. Америкада да соны жасаймын, Қазақстанда да, бірақ оны айтыла бермейді, өйткені негізгі менің миссиям бұл балаларға білім алуға жол ашу. Және де осы Құдайға шүкір, сол білімнің арқасында машина да алдым, үй де бар. Яғни былай айналып келген кезде байлық деген ол материалдық емес, ол қол жетпейтін арман емес, жеткізуге болады. Мүмкін емес нәрсе жоқ, бәрі мүмкін, бірақ жүректі таза ұстау,
рухани байлықты таза ұстау, денсаулықты Алланың берген аманатын дұрыстап ұстау бұл өте үлкен байлық деп ойлаймын. Өзім денсаулықтан сыналдым. Осы Америкада жүрген кезде бірнеше рет приступ ұстап деген секілді. Сол кезде түсінгенім, мені қараған, мені келіп аман шыққан адам болған жоқ бір Құдайдан басқа. Өзімнен басқа және бір Құдайдан басқа. Сол кезде түсінгенім, бұл өмірге жалғыз келдің бе, жалғыз кетесің. Сондықтан материалдық дүниеге жүгіре бергенше, ең бірінші жүрегіңді таза ұстасаң, рухани байлығын және денсаулығына 100% қарасаңыз, және де сонымен қатар ары қарай өзіңіздің нақты планыңыз, жасайтын жұмысыңыз болса, ол өз берекетін бере береді. Сондықтан сіздерге енді мен керемет бір өмір көріп қойған адам сияқты айтпай қояйын, бірақ дегенмен де осы сіздермен бір ағымда кемеде жүзуші адам ретінде айтайын, жүректі таза ұстаңыздар. Адамдарда қазір жүрегі таза адамдар өте аз. Адамгершілік керек. Мен қаншама 36 мемлекетте болдым, 3 мемлекетте өмір сүрдім. Айналып келген кезде әлемді құтқаратын адамгершілік пен имандылық болды. Сіздің байлығыңыз да, басқа да сіздің әлемді құтқара алмайды. Мен қаншама адаммен сөйлестім, айналып келген кезде адамгершілік пен имандылық және адамға деген шынайылық сізді құтқарады. Өзіңіз қараңызшы, сізге шынайы адам, Инстаграмды шынайы жүргізген ұнай ма, әлде бір жай ғана маска киген адам ба? Шынайылық әрине. Шынайы. Сондықтан шынайылықтарыңызды жоғалтпаңыздар. Шынайы осылай әдемі өз өмірлеріңізге шүкіршілік етіп, өз өмірлеріңізді ғана рахаттанып өмір сүргенге не жетсін? Ағылшын тілінде enjoy this moment деп айтады. Просто қазіргі өзіңіздің өміріңізбен рахаттаныңызшы. Болды. Ешкімге қызықпаңыз. Ешкімнің қысымы керек емес. Қысымы керек емес. Күшті. Рахмет сізге, керемет сұхбат болды. Біз әр қонағымызға өзіміздің бір сый сұраймыз біздің көрермендер үшін, өйткені бұл өте пайдалы подкаст болды, көбірек адам көру керек деп ойлаймын. Біздің қонақтарға не ұсыналамыз? Енді өзі подкасттың тақырыбы бай болу екен. Адамдарға ақша артық етпейді. Дегенмен ақшаға бола емес, өздеріңіздің шынайы пікірлеріңіз керек. Осы подкастты көріп, не түйдіңіздер, қандай инсайт алдыңыздар? Мені және Ұлпан ханымды Threads'та, YouTube'та белгілеп кеткен 5 жанға 10.000 теңгеден 50.000 теңге общий беріледі. Рахмет сізге. 10.000 теңгеден 5 адамға. Рахмет сізге, керемет сұхбат болды. Рахмет сізге.